Ағай, бәрі окей. Дальше вы сами. Ай, молодец. Эй, тадаң. Еуа. Келіскендей? 1 терабайт па? Әрине. Мә, рахмет, ағай. Тағы көмек керек болса, айтасыз ғой. Әйгерім, сен одан да маған қалай болғанын барлығын дұрыстап айтып берші. Енді қалай болғанда, бәрі нормально. Мхм. Просто сіздің өтінішіңізді сәл өзгертіп айттым. Қалай өзгерттің? Бүйтіп айттым. Аха. Динара бір жігітпен түн өткізейін деп жатыр дедім, а еще тату салайын деп жатыр деп айттым. Әлия тәтенің түрі дәл осындай болды. Е, Әйгерім, сен қуасың ба? Мен саған олай айт деген жоқпын ғой. Ну, Берік ағай, маған не үшін ұрысып жатсыз? Самокатпен жолда жүр, түнгі клубта жүр деген кринж ғой. Біз Әлия тәтені шошытамыз дедік. Шошыды ма? Шошыды. Ту, Әйгерім.